Антанта одағы. Антанта – Англия, Франция мен Ресей мемлекеттерінің әскери одағы. Бастапқыда үштік келісім деп аталды. Негізі 1904-1907 жылдары қалыптасып, бірінші дүние жүзілік соғыс жылдары Германия коалициясына қарсы 20-дан астам мемлекетті біріктірді. Антантаның құрылуы 1882 жылы Германияның басшылығымен құрылған үштік одаққа қарсы жауап ретінде 1891-1893 жылдары орыс-француз одағының жасалуынан басталды. 1904 жылы ағылшын-француз келісімі, 1907 жылы орыс-ағылшын келісіміне қол қойылды. Антанта елдері Германияға қарсы соғысқа әзірлене отырып, Италия мен Австро-Венгрияны үштік одақтан бөліп әкетуге әрекеттенді. Бірінші дүниежүзілік соғыс басталғанға дейін Италия үштік одақтың құрамында қала отырып, Антанта елдерімен байланысын нығайтты. 1914 жылы 1942-те Лондонда Англия, Франция, Ресейдің арасындағы одақтық әскери шартқа қол қойды. 1915 жылы мамырда Италия Антанта жағына шықты. 1915 жылы қазанда Жапония қосылды. Қазан төңкерісінен кейін Ресей Антантаның құрамынан шығып кетті. 1917 жылы 23 желтоқсанда Англия мен Франция кеңестік Ресейге қарсы интервенция жасау жөніндегі келісімге қол қойды. Интервенция 1918 жылы наурыз айында басталды, алайда Антантаның кеңес өкметіне жасаған жорығы сәтсіз аяқталды. Бірінші дүниежүзілік соғыстан кейін көп ұзамай Антанта ыдырап кетті.